Қақпақ тауларының Аршалысай жайлауына шығып келе жатырмыз. Мына Нұржаныс Қарағайлы қапталдың тура міне етегінде тау сарымсағы міне жүзіп тұр. Қандай керемет, бас жарып кеткен. Табиғаттың өзінің сыйы. Қандай тамаша. Ал енді сол Аршалы жайлауына шығатын мынау ауыздың ортадағы алаңқайы. Міне сан алуан гүл шөптермен көмкерілген жұпар иіс аңқиды. Мынау бір табын сиыр жерде ыңыранып тойып жатыр, жусап. Мына тау жайлымында жатқан сиырлардан ярман. Қараңыздар, керемет енді. Бұндай табиғатта суреттеп айтуға тіл жетпейді. Оны тек көзбен көру керек. Сонда ғана сезін аласыздар. Қандай керемет. Ойың сергіп, жаның жадырап, көңілің көтеріліп, жасақ баласың енді. Тауда өскен қазақтың баласы үшін тау табиғатынан артық не бар дейсіздер. Тау табиғаты кім кісіні де өзіне тәнті етпей тұрмайды. Таза ауасы, мынау саналуан жайқалып өскен гүлдері, шөптері, Нұржаныс Қарағайы, анау етекте сарқырай аққан суы, мына тұрған нуы, анау бұлтпен бойталасқан, бұлтқа соғынып жатқан шыңы, жаздағы мынандай салқын самал ескен төсі тамаша. Кім кісіні де өзіне тәнті етеді. Құрметті ағайындар, қазақтың осы кең даласындағы тауларда демалыс күндеріңізді өткізуге уақыт шығарыңыздар. Қазақтың баласы болғаннан кейін тауда демалғанға не жесін. Шетел асып, теңіз жағажайларында жатып, қалың быжынаған адамдарда, үлкен қалаларда жүргеннен осындай тамаша тау табиғатында у-шусыз демалғанға, таза ауа жұтқанға, таза минерал су ішкенге, бие баудан қымыз ішкенге не жесін. Қандай шетелдің кереметін көрсеңіздер де, өз еліңіздің міне тұмса табиғатының кереметі одан нешесі артық деп ойлаймын. Бағалай білейік. Бағаламағанға бақ қонбайды, қуана білмегенге құт қонбайды деген. Аман сау болыңыздар.